Саламатсыздар ма. Бүгінгі тақырыбымыз Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің әскери қылмыстық құқық бұзушылықтарға қарсы қылмыстарды қарастырамыз. Яғни әскери қылмыстардың ұғымы мен оның түрлерін, жарғылық ережелеріне қарсы қылмыстық құқық бұзушылықтар, сонымен бұйрыққа бағынбау барысындағы қылмыстық құқық бұзушылықтар, яғни қызметін дұрыс орындамау барысындағы осы бірнеше яғни сұрақты қарастырып өтсек болады. Сонымен қарулы күштер өздеріне жүктелген міндеттерді орындау үшін әскери мүліктен қамтамасыз ету. Яғни әскери мүліктің кейбір түрлерінің азық түлік, яғни тұрмыстық жанар жағармайлар, дәл сондай яғни әскери емес мүліктен еш айырмашылығы жоқ екен. Ал қалған қайсы бір түрлері қару, оқ, дәрі, әскери техникалық, химиялық заттар және басқалар тек қарулы күштерге ғана арнап жасалады екен. Сонымен Қазақстан Республикасының қорғаныс министрлігінің қарулы құралдары мен өзге де ведомстволардың ескертулерінің, яғни қамсыздандыру үшін сеніп берілген бұл материалдық құралдар, яғни әскери флот күштерінің жауынгерлік қабілеті, яғни тұрақты жауынгерлік әзірлігі, олардың жаңа қазіргі заманғы соғыс жүргізудегі әлеуметтік мүмкіндіктері негізгі құрайтын элементтердің бірі болып табылады екен. Аталмыш бөлікті пайдалана отырып, әскери қызметші Қазақстан Республикасын сақтау және оған ұқыпты ұстау жөніндегі тиісті талаптарды қатаң орындауы тиіс. Яғни кез келген жағдайда ол жаңағы әскери мүлікті әскердің жауынгерлік қуатын маңызы болып бөлшегі ретінде қарастырылады. Ол мемлекеттің меншігі ретінде оны күтіп сақтауы тиіс. Оның осы бір мүлікті сақтауға, оны қандай да бір жоюға немесе бүлдіруге құқығы жоқ. Яғни Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 40-шы бабында әскери қызметшілер яғни қатынастары арасында бағыныштылық, яғни болмаған кезде олардың өзіне қарсы қарама-қайшылық қатынастардың жауынгерлік қағидаларын бұзу деп қарастырады. Сонымен қатар әскери жарғыларда мүлік пен қарудың тиісті бір түрлерін сақтау, яғни оны пайдалану, оның құқығын анықтайтын нұсқаулар, яғни нұсқау шарттары әр түрлі деңгейлерде әскери бастықтардың бұйрықтарына, әскери құқық тәртібіне құрамдас бөлігі болып табылады. Сол тәртібі ретінде белгіленген, ал әскери техникалық құралды және өзге де материалдық техникалық құралдарды Қазақстан Республикасының қарулы күштеріне жүктелген міндеттерді яғни орындау үшін әр яғни қолдануға дайын қалыпты ұстауға қызмет етуге арналған заңдар қарастырылған екен. Әскери мүлікті пайдалану барысында, яғни тәртіпті бұзу, қоғамдық қауіпті, оның қандай бір нәтижесінде әскери қызметінің міндеттерін тиісті түрде анықтау, яғни оның айырмашылығын қарастыру. Егер яғни қару әскери киім-кешек болатын болса, оның жабдықтары өзге де мүлік тиісті тәртіпке ұсталынбаса, онда әскери қызметші өз міндетін орындай алмады деген. Сөйтіп әскери бөлімшенің, әскери бөлімінің жауынгерлік әзірлігіне залан келтірді деп біледі. Сонымен әскери техника мен қаруды қасақана жою дегеніміз не? Немесе оның зақым келтіру, яғни қандай да бір флоттың жауынгерлік, яғни елеулі үлкен бір зиян келтіреді. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінде осы қарастырылып отырған әскери кемені тастап кету қарастырылған 382-ші бап, яғни мүлікті абайсызда бүлдіру әрекетті, әскери мүлікті жоғалту жауапкершілік қарастырылған, көзделген. Осы қылмыстардың жоғарыда айтылып отырған бірнеше қылмыстық құрамдарын бұл кемені осы жоғарыда айтылып кеткен қылмыстық, яғни кемені тастап кету, ол осы қылмыстың объектісі кеменің құру қатері, оның төнген жағдайға, қандай да бір қауіп төнген жағдайда қызмет атқару белгіленген тәртіп бойынша жүзеге асырылу керек. Бұл тәртіп мүмкіндігінше кемені сақтап қалу, яғни кеменің құру яғни қатерін төнген кезде ол ұйымдасқан түрде тастап кету мүмкін емес. Сондай әскери кемедегі адамдардың жаңа өмірі мен денсаулығына үшін күрес жүргізуді қамтамасыз ету керек екен. Сонымен әскери мүлікті қасақана құрту немесе бүлдіру бойынша қарастыратын болса, қылмыстың нақты объектісі әскери мүлікті қасақана жою. Яғни бұл қылмыс
тың объективтік жағын егер бі қарастыратын болсақ, бұл яғни әрекет арқылы жасалатын қылмыз. Яғни әрекет арқылы жасалат, бұл жерде зардап болуы мүмкін. Ол жаңағы қосымша факультативтік белгілерінде міндетті түрде оның құралы бүлінген зат болуы тиіс. Қылмыс енді ниеті, бұл жерде тікелей қасақана, яғни абайсызда да болуы мүмкін. Ал қылмыс субъектісі арнаулы субъект, өйткені ол әскери адам болып саналады. Осы қылмыстық қоғамдық қауіпі Қазақстан Республикасының қарулы күштерінің жауынгерлік әзірленгенінің төмендігі, яғни сондықтан әскери қызмет, яғни жағдайда ерекше, яғни назар аудару. Бұл жағдайда әскердің және флот күштерінің жауынгерлік әзірлігі үшін ерекше қауіп төндіретін заттардың түрлерінің болуы, яғни соған қол сұғуы мүмкін деп анықтап, осындай анықтау қажет деп ойлаймыз. Енді қылмыс объектісіне келетін болсақ, бұл жерде Қазақстан Республикасының қарулы күштерінің жауынгерлік әзірлігінің қабілетінің, яғни материалдық негізінің құрайтын әскери мүлікке иелік ету, яғни және пайдаланған белгіленген тәртібінде жүзеге асырылады. Әскери мүлікке иелік етуден және оны пайдалану барысындағы әрбір әскери қызметші қаруды, яғни техниканы, оқ-дәріні, өзге де әскери мүлікті күтіп ұстау қарастырылған, яғни өздерінің ішкі жарғылары, бұйрықтары осындай бұзу барысында жоғалтып алмау, құртудан немесе басқа да яғни сақтауға міндеттеме алынады екен. Әскер мен флот, яғни күштерінің қамтамасыз ету барысында кез келген заттар немесе тек қару менен жаңа оқ-дәрі немесе әскери техника заттары болып табылмайды, тек қылмыстың заты болып қана табылады. Өзге де әскери мүлікті құрту немесе әскери яғни меншікті бүлдіруге қарсы қылмыс құруы мүмкін. Енді әскери техника заттары деп айтатын болсақ, әскерлердің қаруландырған соғыс қимылдары кезінде қимылдарын жүргізу немесе қамтамасыз ету барысында қару және оқ-дәрінің түсінігіне жатпайтын әр түрлі техникалық құралдарды деп түсіндіріледі. Бұлар арнайы автокөліктер болуы мүмкін, радио бекеттер болуы мүмкін, компьютерлер, химиялық қандай да бір заттар, түнгі көру жабдықтар болуы да мүмкін. Мұндай заттарды толық тізім беру үшін іс жүзінде былайына мүмкін емес, дегенменен қылмыстың заты ретінде қарастырылады екен. Әскери мүлік құртылған кезде, яғни оған толығымен жарамсыз және қалпына келтіру немесе жөндеу, яғни келмейтін жағдайда, яғни оны жөндеу қасиеттерін қалпына келтіру мүмкін емес жағдайда қылмыс аяқталған болып есептеледі. Әскери мүлікті құртудың тәсілдері күшпен құрту, жарылыс жасап, химиялық заттарды пайдаланып, өрт қойып, суға айдап құрту және басқа да түрлері болуы мүмкін. Және оқ-дәрі және басқа да әскери техникалық заттарды бүлдіру, олардың құртқан реттейтін осындай бір тәсілдермен қылмыс асырылуы мүмкін. Бұйрыққа бағынбау да қарастырылады бұл барыста. Енді бұйрыққа бағынбау дегеніміз өзге де, яғни бұйрықты орындамау екен. Бұл қылмыстық қоғамдық қауіпі ол әскердің өмірі менен қызметті негіздеріне бұзып, әскери дайындықты, күнделікті міндеттерін орындауға, жаңағы бейбастық, жаңағы тәртіпсіздіктің тұрғызуы, жарлықты орындамауы еліміздің жалпы қорғаныс қабілетіне өзінің қандай да залалын, зардабын тигізуі мүмкін екен. Енді субъективтік жағына келетін болсақ, қылмыс, яғни жүзеге асырылу барысындағы командирдің, яғни бастықтың бағыныштығына бағытталған оның қызметі бойынша, яғни белгіленген нақты қандай да бір талаптары қарастырылған болады. Енді оны ашық тарту болады, немесе командир немесе әскери қызметшіге берген бұйрықты өзге де орындамауы да болуы мүмкін. Бағынбауға қатысты әрекеттерге баға беретін болса, қылмыстық яғни кодекстің, яғни 37-ші бабы бойынша бір ескеру қарастырылған бап бойынша. Сондай ақ бізде бастыққа қатысты күш қолдану қатынастары бойынша қылмыстық жауаптылық, қылмыстық құрамы қарастырылып отыр. Енді бұл жерде қылмыс объектісі әскери қызмет атқарудың белгіленген тәртібі бойынша
яғни бастықтың тұлғасы ретінде танылады екен. Әскери қызметшілер арасында өзара қарым-қатынастардың қандай да бір ережелерді бұзу барысындағы қарулы күштерге қандай да бір залалын келтіру, дұрыс орындамауға байланысты сондай бір көрініс табылады екен. Назарларыңызға рахмет.